Үйдегі шығармашылық шеберлік. Дәл осындай атаумен Павлодарда мүгедек балаларға арналған қанат қақты жоба жүзеге асып жатыр. Екі айдан бері аталған жобаға қатысқан балалар шығармашылықпен айналысып, өз қабілеттерін шыңдауда. Олар ән айтып, сурет сызуға ұмтыла бастады. Бәрінен бұрын мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары балғындарының ынта жігерін көріп, бағдарламаның игілігіне дән риза. Жеті жасар Әзім Демеуф өзінің ұстазын тағатсыздана күтіп отыр. Туғаннан жарымжан баланың қазір музыкаға деген ынтасы зор. Балғынның үйіне келіп шеберлігін шыңдайтын дефектолог маман оның үйренсем, білсем дейтін қабілетін жоғары бағалайды. Бірнеше сағаттық музыка сабағынан соң баланың қызығушылығы арта түседі. Ол тіпті еңбекқорлығын осы аспапқа деген сүйіспеншілігі арқылы білдіреді. Балалардың жаңа бағдарламадан үйренер көп, олар әуезді әуенмен қатар сурет салуды меңгерет, тіпті шетел тілінде білуге құштар. Қанат қақты жоба тек екі айға жоспарланған, ал ата-аналар бауыр еті баласының үйде отырбақ шеберлігін шыңдайтын бағдарлама жалғасын тапса дейді. Баламның музыкаға деген қызығушылығы оянды. Үйде жеке қалғанда күй сандығын алып шығып үйренген ойнай бастайды. Күн сайын ол мұғалімін асыға күтіп отырады. Сондықтан бұл жобаның жалғасын күтеміз. Үйде оқыту әдісі өз нәтижесін бере бастады. Дегенмен ата-аналар балалардың өзге оқушылармен қатар оқып, инклюзивтік білім алғанын қалайды. Бұл мәселе Павлодарда талай мәрте көтерілген болатын. Бұл мәселені біз күнделікті алға қоямыз. Болмаса қаладағы мектептердің біреуі инклюзивтік білім беруге арналса, нұр үстіне нұр болар еді. Ол үшін әрине мүгедек балаларға арналған арба жолдары мен сүйеніштер орнатылуы қажет. Мүгедек балалардың 18 жастан кейін жұмысқа орналасуы қиындық туғызады. Тек бірлі жарымы ғана қайырымдылық қорлар арқылы қолдау тауып өз ісімен айналысуға мүмкіндік алады. Айнұр Қуатқызы, Ербол Әбішев, Марат Игіліков, Павлодар.